Аян Қажыбай киелі көкше өңірінде білім мен ғылым жолында өзін биіктен танытып жүрген жас тұлғалардың бірі. Жастайынан сөз өнерін қастерлеп, қазақ және орыс әдебиетін жастанып оқып, көсем сөзді санасына сіңіріп өскен Аян Төлегенұлы бүгінде өзі де ұстаздықты ұлықтаған үздік оқытушы атанып отыр. Аян Қажыбай үздіксіз ізденісте жүретін, қоғам сұранысына сай шығармашыл, текті де көрегенді, дана да парасатты тұлға. Менің басты миссиям ұрпақтарды салауатты, дегдар, салиқалы ұрпақтар бие ісі деп білемін. Аян Қажыбай тіл мен әдебиетті өмірінің серігіне айналдырып, ғылыми тың зерттеулер жүргізіп, зерделеп, батыл ойларын ашық білдіріп жүрген ғалым, филология ғылымдарының кандидаты, сыни көзқарасы мықты әдебиетші, оқырманын ойытып, ой тұңғиығына жетелей біледі. Аянды менің жастардың арасынан шыққан бір жарқын тұлға ретінде атағым келеді. Оның мынау ғылыми зерттеулері орыс және қазақ тілдерінде бірдей жаңағы жазылып келе жатыр. Көптеген конференциялар халықаралық қатысады, еңбектерін шығарып жатыр. Үлкен монографиялар бар, оқулықтар бар. Аян Қажыбай бірнеше монография, оқу әдістемелік құралдармен қатар ғылыми және өткір публицистикалық мақалалардың авторы. Қазіргі поэзия беталысы, қазіргі прозадағы постмодернистік бағыт, міне бүгінгі жазушылардың, қазіргі біздің қаламгерлердің жазып жатқан шығармалары қандай деңгейде, одан қалды жаңағы халық поэзиясы, әдеби бағыттар жағы. Міне осы тақырыптардың бәрі қазіргі заман әдебиетінде біздің студенттердің арамызда қызу пікір болып талдайтын тақырыптарымыз болып отыр. Аян Төлегенұлы ата-ананың берген рухани тәлімінің арқасында тамырларын тереңге жайып келеді. Ол әкесі, жазушы-журналист, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Төлеген Қажыбайдың ұлы мұратын жалғап, кәсіби аманатын биік ұстап келеді. Оның жазғандарын кейде көзқарымды салып қоям. Жазғандары көбі көңілімнен шығат, дұрыс бағытта келе жатқан сияқты. Сондықтан ол енді ғалым бала ғой, кандидат, ғалым кандидаты. Міне осыған байланысты ол да өзінше ізденіп, жаңа пікірлер айтуға талпынып жатады. Ол мені қатты қуантады. Аян Қажыбайдың өмірлік ұстанымы – даму, ілгерлеу және озу.